Аратхан Ох, әкеледі шаттықты. Біз басқа студияға кеттік ау жерді. Бұл несі? Бұл осы ма? Мен кәдімгідей. Айын бұл... Жаң бір жау алма, бір нәрсе болады. Дәкті бүгін алады. Әлде қонақ келемі? А? Не ғойынды, кіре беріндер студияғына жақсы бәрі. Сонда ғойынды, өмір ғой. Ерте тұрған әйелдің бір сартық деген мақал бар қазақта. Жалпы сіздер мені студияда өстіп, әдемі болып жүргенді ғана көресіздер. Үйде қандай кен түйінген білмейсіздер. Шамалы, мен жақсы көретін оқырмандарын қатар көріп кетсін дегенім ғой. Бізде қазақта сүрт күштеп жүрген, жинақыштап тамақ істеп жүрген келіншектерді қатты жақсы көреді. Ал олдың жолы, олы жол, амандасыңыздар. Қалай етіп жатыр? Айгер осылай деді ма? Кәдімгідей? Ұйықтап жатқан жоқ ма я? Ояндым ғой. Оян. Қорқынышты сияқты. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қайырлы таң. Шықтым образдан, былай тұрыңдар. Есенсіздер мен, құрметті көрермен, бұл таң шолпан. Енді ғалымжан, шынымен бұл түс емес, жанымызда тұрған кәдімгі біздің әріптесіміз Айгерім Есенәлі. Қайырлы таң, ардақты ағайын. Я, енді көк жәшікке көз тіккен 19 миллион көрермен деп қой. Жо, 18 миллион 999. Үй, құдай сақтасын. Жо, ұйықтап қойам, қазір оятамыз. Жақсы. Тұрыңыз, аға, аға тұрыңыз 19 миллион болайық. Дұрыс аға. Я, бүгін халықаралық шалқаулардың күні екен. Еске түсіргім келіп тұр. Ондай да бар ма? Мен ондай, а, енді мені жұмыс деп кетті. Шеге әкеп берейін ба? Ол да болады. Енді құрметті көрермен, сіздер әндің дай тұрыңыздар, мына жақта екі жігіт өздерінше оқырман жинауды дәсілдеріне кіріскенше. Таңертең бірге осылай билеп алған жақсы. Негізі кейде үйіміз мұнтаздай жиналып тұрса да, екі-үш күннен кейін дұрыстап қарасаңыз шаң басып кетеді. Мейлі жеке үйлерде болсын, пәтерде болсын, ауада ұшып жүретін әртүрлі микробтар топталай келе жиһаздарға, еденге, кілемдерге қонып шығады. Я, жалпы енді үлкен қалаларда тұратын адам күн сайын 6 миллиард бөлшек шаң жұтады екен, ал оның құрамында шамамен 5-10 миллион микроб бар. Санадың ба? Жоқ, санағаным жоқ, статистикасы ойын. 6 миллиард. Шаң бізді жалпы барлық жерде қоршап тұрады. Алайда шының керек, қарбалас қала өмірінде күн сайын ылғалды үй тазалау қиындық тудыратын тұрғындар бар. Соның әсерімен қазір елімізде клининг компанияларға сұраныс артқан. Толығырақ бейне материалдан көрейік. Шаң-шаң болып. Үйдегі тазалық, ойдағы тазалықтың кепілі. Таза үй жұмысқа деген құлшынысты да арттырады. Тазалық индустриясы батыста 100 жылдан астам уақыт қолданыста. Ал біздің елде ше? Қазақстан халқының шамамен 30% ғана үй жинауды клинингтік компанияға сеніп тапсырады. Ресми деректерге сүйенсек, елімізде жеке тұрғын үй мен кеңселерді тазалаумен кәсіби түрде айналысатын 300-ге жуық қызмет көрсету орталығы бар екен. Бізге күніге 2-3 клиенттен көмекке жүгінеді. Көбінде бала шағасы бар, әйел кісілер, бойдақ жігіттер, жұмыстан қолдары босамағанда сондайда хабарласады. Ресми деректерге сүйенсек, елімізде жеке тұрғын үй мен кеңселерді тазалаумен кәсіби түрде айналысатын 300-ге жуық қызмет көрсету орталығы бар екен. Бізде уборка үшке бөлінеді. Ген уборка болады, влажный болады, после ремонта болады. Бізде после ремонта болған кезде бір бөлмелі болса 4 сағат, 5 сағат уақыт кетеді бір кісіде. Если ген уборка болса бір бөлмеде 3 сағат уақыт кетеді, кейде 4 сағат кетуі мүмкін. Клинингтік орталықтар алғаш рет Ұлыбританияда пайда болған. Бұл осы елде 1834 жылы үй тазалаушы деген мамандықтың ресми түрде тіркелуімен байланысты болса керек.
Сонымен қатар қазір клининкті тұтас ғылым ретінде де қарастырады. Оның бір мысалы 1961 жылы Лондонда Британдық Үйжинау институты ашылды. Негізінде мен бұндай жаңағы клининг тазалық орталықтарына көп жүгіне бермеймін. Енді арасында болады, көп балалы ана болғандықтан жаңағы қол тимей кетеді балалармен. Сол кездерде осында тазалық орталығына жүгінемін. Клининг компаниялар қолданатын тазалық құралдарының дені шетелдік өнімдер. Демек, бұл ретте кір сабын мен қарапайым дезинфекциялық құрылылар жарамайды. Көбіне үй, кеңсе тазалауға тапсырыс берушілер гипоаллергенді құралдардың болғанын қалайды екен. Біздің компания клинингтік орталықтарға қызмет көрсетеді. Пәтермен кеңсе тазалауға және коммерциялық жылжымайтын мүліктерге күн сайын қызмет көрсетуді қолға алғанбыз. Бұдан өзге компаниялар қызметтің бір ғана түрін таңдаса, біздің клинингтік компанияларға барлық жағдай жасалған. Клининг елімізде енді дамып келе жатқан қызмет түрі. Сонда да кей компанияларға хабарлассаңыз, сұранысыңызға қарай икемді де тиімді жұмыс істеуді жолға қойғандығына көз жеткізуге болады. Бұл елімізде қызмет көрсету мәдениетінің қалыптасып жатқандығын аңғартады. Келі эфирде Таңшолпан қымбатты көрермен жалғастырайық. Биыл егемендікті еншілегенімізге 30 жыл. Бұл тарих үшін қасқағым сәт, ал халқымыз үшін ұлы кезе. Осы бір бабамыз бағзан арманап өткен тәуелсіздік бүгінгі ұрпаққа бұйырған зор бақыт. Иә, ширек ғасырдан астам уақытта еліміздің жеткен жетістігі мен бағындырған биігі көп. Жаһан жұртына жақсы танылып, әлемдік алпауыттармен терезесін теңестіріп үлгерді шүкір. Стратегиялық мақсаттарына қарайды, мық қадам жасады. Тұғыры биік тәуелсіздік өңірлердегі өндіріске тың серпін беріп, толағай табыстарға жеткізді. Мәселен, Ақтөбе ферро қорытпа зауыты бүгінде тұрақты дамып келе жатқан заманауи кәсіпорын. Өндіріс көлемі жылына 740 мың тонна ферро қорытпа құрайтын зауыт жайлы дәл қазір тілшіміз тарқатады. Көрейік. Адал еңбек, төзімділік, сабырлық пен кәсібелік – бұл металлургтың сипаты. Қайнаған ортаға бейімделу – бұл жұмыстың азғана бөлігі. Мынау біз тұрған Ақтөбе ферроқорытпа зауыты бүгінде өндіріс көлемі жылына 740 мың тонна ферроқорытпа құрайтын тұрақты дамып келе жатқан заманауи кәсіпорын. Ақтөбе ферроқорытпа зауыты елімізде қарқынды дамып келе жатқан заманауи кәсіпорын. Қазақстан қара металлургиясының тұңғышы. Қазхром ұлтаралық компаниясының құрамындағы кәсіпорын ферроқорытпа өндірісінің жер қойнауын барлау, пайдалы қазбаларды табу және оларды байыту жұмыстарынан бөлек бағасы жоғары өнімдерді шығарумен айналысады. Қазіргі таңда біз Қазхром компаниясының ең жаңа және ең үлкен балықтау цехтарында тұрмыз. Бұл жерде 4 пеш орналасқан, әрбір пештің қуаттылығы 72 мегаватт. Бұл пештер жаңа және заманауи, и бұл пештердің барлығы автоматтандырылған. Бұл жерде басқа цехтармен салыстырғанда қолмен істеу жұмыстары көп жүргізілмейді. Пешті ашу және жабу барлық жұмыстары автоматты түрде. Бұл пештерде күніне 24 сағат ішінде 15-16 шлагалы жұмыстары және 5-6 металлалы жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі таңда осы 43-ші пеште шлагалы жұмыстары жүргізіліп жатыр. 1-2 сағаттан кейін металлалы жұмыстары басталады. Иә, кәсіпорынның ең жаңа бөлімшесі номері 4-ші бақыту цехі. Мұнда Қазақстан ғана емес, әлемдік ферроқорытпа саласы үшін тұрақты тоқпештерінде бақытудың инновациялы бірегей технология қолданылады. Цех жоғары көміртекті ферроқром өндіретін әлемдегі ең қуатты 72 мегаватт тұрақты тоқпештермен жабдықталған. Барлық өндірістік процесс автоматтандырылған. Ақтөбе қорытпа зауытына биыл 78 жыл болды. Бір жағынан бұл завод ескі болып саналады, бір жағынан жаңа болып саналады. Өйткені бірінші екінші цехтің жұмыс істеуіне 78 жыл болды. Және де бұған қоса 2014 жылы 4-ші балқыту цехін қостық. Бұл цех өте
қуатты 72 мегаватты 4 пеш орналастырылған. Және де бұл пештерді қазіргі жүргізіп отқан адамдар бәрі осы Қазақстанның Ақтөбе ферроқорытпа зауытында техникалық қауіпсіздікпен қоршаған ортаны қорғауға ерекше назар аударылып келеді. Қызметкерлерге әлеуметтік және емдеу профилактикалық іс-шаралар мен медициналық тексерулер өткізуге бағытталған жұмыстар жүргізіліп тұрады. Еліміздің түкпір-түкпірінде өндіріс орындары экономикамыздың қайнар көзіне арналған зауыттар барлығы да дәл қазір барлық қызметкер де дәл қазір жұмысқа аттанып жатқан білеміз. Сондықтан қайырлы таң, жақсы жемісті күн болсын.